Сәлеметсіңдер ме, балалар! Біздің бүгінгі өтетін тақырыбымыз: «Сен не жейсің?» Что ты ешь или кушаешь? Жаңа сөздер, новые слова: жеймін — ем, кушаю, жемеймін — не ем, не кушаю, алма — яблоко, алмұрт — груша, өрік — абрикос, жүзім — виноград, шие — вишня. Келесі тапсырма — тыңдалым, оқылым. Следующее задание устное. Слушай внимательно, повтори. Мынау ботқа, мен ботқа жеймін. Мынау май, мен май жемеймін. Следующее задание: дополни предложение. Например, мен алмұрт жеймін, мен алма жемеймін. Үй жұмысы: жаңа сөздерді жаттау.